Сәлем достар, сіздермен бірге мен Нұрдәулет. Менің қасымда Рамазан танисыздар, өзінің видеоларымды көріп жүрсіңдер. Менің кейбір видеоларымда дауыс шықпайды, оны білмейсің. Мына видео түсіретін несінде өзі сондай болып кететін болады. Арасында мен түрімді негізі көрсетемін. Көрсетемін дауысын. Мен достар мынаны мынаны достар обновление шықты, айтпақшы білесіңдер ма? Не? Новый адамдар шықты. Осы жақтан достар сіздер де адамды алуға болады. Новый адам шықты. Мысалы мен адамды тауып алдым сразу. Алдында 10 теңге алуға болады адамдарды негізі. Мына жерде магазин деп тұрады, сосын басасыздар. Мен мысалы 10 теңгем жоқ, сосын кірмейді. Новый адам шықты. Менікі білмеймін, сатып алынбайды негізі. Білмей тұрмын. Кеттік ал. Рамазан, Рамазан шақырмын. Барлығыңызға достар. Маған да амандасып ба? Шақыр. Кеттік достар. Шақырсыз. Достар мен келсем да. Негізі достар мына кврендик пен борентик ойнай алмайды. Борентик ойнай алмайды. Ультимат бізбе кіріп. Давай да. Ойнады ол достар. Просто маған не жетпістер. Борентик 91 алады деген еді. Соны айт достар, комментарий жазып кетіңдер, білсеңдер. Мен білмеймін, сендер білсеңдер комментарий жазып кетіңдер. Free Fire мен не көп білмеймін. Жаттаған жоқпын әлі көп жерлерін. Бірақ мен кішкене орташа жаттадым. 4, жоқ, 3 сақ сақтайды. Рамазан екеуміз. Так. 180 болып кеткен ба, ана теңгесі. Теңгесі дегенде. Мен пик, достар, мен пик болып жатыр. Ей, қатып кетті. Бәсе. Достар, сеті мұнда комментарий жазып кетіңдер. Достар, мен подписчигім апас. Сіздер маған тіркеліп, лайк басып, не нәремді көретсіңізші. Мына Рамазанның нелерін білмейсіңдер ғой сендер. 21 подписчигім бар. Иә, 21. Ал менікі бір подписчигім бар. Сіздер қолдап лайк басып, комментарий жазып отырыңыздаршы. Менің TikTok аккаунтым бар, білесіздер ғой. Нурик деп жазсаңыз да ағылшынша шығады аккаунтым. Нурик 2015 бір нәрсе жазасыз. Иә, Нурик солай. Достар, қазір көрсетіп жіберемін. Видеоның ортасы, ең соңында көрсетемін. Ема, екіншісіне. Урон көбейтіп былай істейміз ә. Достар, урон көбеймесе басына кигізіңіздер былай. Мә, қасып басын үсті. Достар, айтпақшы, мороженое сатады, сіздер де алуыңыз да ақшаларыңыз болса. Рамазан екеуміз мороженое жеп отырық. Менің видеом ретке кірсін, достар. Мен TikTok аккаунтым бар, 400 бірдеңе аккаунтым бар. 487 подписчигім бар. Оны 500, достар, 500-ге сәл-ақ қатты жеткіземіз. Соны 300-ге қос, 220 ма бір нәрсеме подписчик. Бір видеода 112. Соны бір Оның аккаунты Роман әйтеуір 06 бірдеңе сатты. 06 75 66 жазасыз. Сол 112 лайктың басы кезуден кетті. Басы кетті. Достар, өзіңіз көрдіңіз ғой. Ебать мен. Темір құтқаршы, темір ма? Рамазан я. Ұтып кеткеніміз қалай кетті? Егер екі рет атып қалдым да, екі рет екі басы кетеді. Мажет алайық. Сізге мажет ұнай ма? Осымен сіздерді білмеймін. Осы мені қолдамайсыңдар. Мен әлі микрофон алған жоқпын. Микрофон керек негізі. Достар, микрофонды қай жерден қосады сіздер оны білесіздер ма? Ой, мен қамап қалдым. Достар, пинг болады, кішкене-кішкене пингтер болып жатыр. Арасында пингтер болады менде. Пингтер болып тұрады, күнде арасында болып тұрады. Просто Рамазан үйінде Wi-Fi көп ұстамайды да, көп адам бар. Ұстамайды олар, да? Көп адам бар. Ой, қазір адам салып жатыр. Шықпаймын ба де? Шықпаймын ба де? Осы пик болып отыр, арасында пик болып кетеді осы. Бекерден бекер 10 мың теңге алдым. 11 мың теңге болып келген. Хорош басын түсіп жатыр. Қалай? Достар, мыналарды 5 стенка болып кетті. Любой алуға бола ма? Неше стенка алуға? Қашан өзгереді екен Free Fire? Обновление болып ғой достар. Білесіздер ме? Айттым ғой мына. Видеоның басында айттым, гребок алып өз тұр. Ойбай, дабыс. Нужно снаряжение. Ой. Достар, маған бір күннің ішінде 10 просмотр жинап кетсек на. Емес, біз 100 просмотр. Сосын лайкты бір. Лайкты достар. 10. Жоқ, айтайын ба, 40 па 50 ма жинап кетіңдерші. Бас қып-қызыл кетті бүгін. Кесіп басынан. Үстінде болуы мүмкін. Қақты. Айбай, айбай. Істеме, істеме. Неге? Атты ғой сені. Помогите! Біз әлі 100-ге дейін подписчигіміз жеткен 21 сондай да. Достар, мен 100 подписчик. Достар, мен 100 подписчикке жеткізіп тастадым. Мысалы, 50-ге мен жеткізіп тастадым, 50 подписчикке. Мен әлі дамымай жүрмін, сіздер қолдамай жүрсіңдер. Мен содан подписчигім аз, сосын видеоны аз түсіремін. Лайкты көп жина. Осымен сіздер комментарий көп, жоқ, лайк көп жинасаңдар, 50-ден асырсаңыздар, 50 болса, мен сіздерге көп видео сұрап тұрамын. 50 жинаған кезде бөле басым түсіп тұр. Достар, болды. Қарасын айтып қойып кешіріңіздер. Достар, бүгін бізде айтпақшы, бүгін жаңа жыл екен ғой, қазақтың. Сен қабылдамағансың ба, не? Мастердегі адамды толып тұр ма? Бір видеоны шинене деп істеген ғой. TikTok аккаунтты көрсетіп кетші. Достар, TikTok аккаунтты көрсетейін, міне. Видео аяқталмайды әлі, қазір көрсетіп жіберемін. Мен түрімді көрсетемін, бұл жақта негізі түрді көрсетуге болмаймын. Міне, арасында болып кетеді, қатып. Кеттік. Ана зәртісі аз, сендер үшін видео түсіріп жатыр ғой. Қинал, достар, видео түсіріп жатыр қой сіздер үшін. Қазір осы видео монтаждай аламын, монтаждай алмаймын. Міне, фото түсіріп, мынау не? Достар, в общем, басып. Міне. Ассалаумағалейкум, аға. Ағалейкум. Айбек бір. Осы міне, жатталыңыздар. Роналдудың суреті міне. Осы менікі де көрсетіп кетіңіз. Көрсетіп кет. Менікі де, не, Рамазандікін де көрсетіп кетейін. Рома деп қояды атын. Негізі қысқаша аты Рома, өтірік аты, ал шын аты Рамазан. Бірақ қашан сатып Wi-Fi ұстамай жатыр, достар. Бүгін оны көрсетуім керек. Қайдан Нұрдәулет? Шалтай балтай. В общем, достар, мен шалтай балтай. Міне, оны 300-ге жеткізсаңдар. 215 подписчик бар. Достар, давайте емес десең. В общем, достар, міне подписчигі. Сіз жазып кетіңдер. Маңғақ жазып кетіңдер Рамазанда. Рамазан деген. В общем, достар, давайте пока-пока. Сіздермен болған мен, Нұрдәулет, сіздермен бірге болған Рамазан. Давайте, достар, пока-пока. Давайте, достар, пока-пока.